Дзюдодан Абзал және Католық серіктестігінің жүлдесіне арналған республикалық ашық турнир аяқталды. Осымен 12-ші мәрте өткізілген дүбірлі додада сыр спортшыларының мерейі үстем болды. Дәстүрлі додаға еліміздің 11 өңірінен 300-ден астам спортшы қатысты. Ұлдар 9 салмақ дәрежесінде белдессе, қыздар 8 салмақта сынға түсті. Жалпы есепте аймақ дзюдошыларының бәсі биік болып, жеңіс тұғырынан көрінді. Турнирді өткізуге Абзал және Католық серіктестігі 4 миллион теңге қаржы бөлген. Айта кетейік, жарыс жеңімпаздарына қаржылай сыйақымен қатар спорт шеберлігіне үміткер атағы берілді. Жарыстың деңгейі, спортшылардың деңгейі бұл жерде бәрі көрініп тұрды. Кіл мықтылар облысымызда әлемдік деңгейге қатысып, Қазақстан чемпионатында күресіп жүрген балуандар белдесіп, күресіп жарыстың көркін қыздырып жатыр. Қазалы ауданының спортшылары, қыздары чемпион болып, жеңімпаз болып, сыр өңірінің мәртебесін кеше көтерді. Қуаныштымыз. Енді алдағы уақытта жарысты ұлғайту жөнінде оны енді осы облыстық дзюдо федерациясымен ақылдасып, ендігі жылдары көрші өзбек, қырғыз ағайындарды да шақырып, сондай бір жоғары деңгейге көтереміз деген алға мақсаттар қойып жатырмыз.